Өңірде жылыту маусымы уақытында басталды. Жалпы жағдай тұрақты. Бүгінгі таңда облыс үшін қажетті көмірдің көлемі 2-3 мың тоннаны құрайды. Бұл отының мөлшері жеткілікті. Сонымен қатар, қазандықтарда апатты тоқтату, орын алған уақытта тауаралық газбен жылытуды қамтамасыз ету мақсатында жылу электр орталығының қоймасында 2374 тонна мазут бар. Батыс Қазақстан облысы энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасының басшысы Мержан Нұртазиевтің айтуынша, қордағы мазуттың көлемі 70.3%, ал қалған 29.7% бекітілген кестеге сәйкес жылыту маусымы кезеңде жеткізілетін болады. Өткен аптада қолайсыз ауа райы салдарынан электр желілерінде апат орын алып, мыңдаған абонент жарықсыз қалды. Оның негізгі себебі электр желілерінің 82%-ның тозығының жетуі. Жалпы алғанда электрмен жабдықтаусыз бір сағаттан тәулікке дейін Орал қаласында және облыстың 6 аумағында 7000-ға жуық абонент жарықсыз қалды. Оның ішінде 3 тәулікке дейін 300 абонент электрсіз болды. Жөндеуді қалпына келтіру жұмыстарына электр жүйесін таратушы компания тарапынан 41 арнайы техникасы мен 101 жөндеу персоналы жұмылдырылды. Бұл жағдай арнайы машиналардың паркін тозуының өндірістік персоналдың бос жұмыс орындарын рөлі қалпына келтіру жұмыстарын мерзімдерінің теріс әсерін ететін және авариялық ажыратулар жою уақытын ұзартатын көрсетті. Электр желілерін жаңғырту жұмыстары алдағы жылдан бастап 3 кезеңмен атқарылатын болады. Кеңесті қорытындылаған облыс әкімі Ғали Есқалиев сала өкілдеріне коммуналдық қызметтер мен энергия көздері үшін дебиторлық берешекті төмендету бойынша жұмыс жүргізуді тапсырды. Газбен қамту, жылу, су, электр жүйесі бір-біріне байланысты. Бәріміз түсініп отырмыз, инфрақұрылым ескірген, бәрінің тиісті қаражат жеткіліксіз, бірақ ол біздің жауапкершілігімізді азайтпайды. Сондықтан бір-бірімізбен байланыста болып, ынтымақтастық орнатып, бір бағытта біз жұмыс істеп, жылыту маусымын жақсы деңгейде өткізуіміз керек. Ал жыл соңына дейін облыстық ауылдың елді мекендерін көгілдір отынмен қамту 99.8%-ға жеткізіледі.